жаңа жылдан бастап қазақстандық жас кәсіпкерлерге жеңілдетілген несие беріледі еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің өкілдері орталық коммуникациялық қызметінде өткен баспасөз мәслихатында осындай жаңалығымен бөлісті жастардың кәсіпкерлік бастамаларын дамытудың жаңа құралы ретінде жеңілдетілген 2 бес пайыздық микрокредит беру жоспарланып отыр жаңа жылдан бастап қазақстандық жастар кәсібін ашамын десе екі жарым пайыздық несие алып ісін дөңгелетуге мүмкіндік бар еңбек министрлігінің хабарлауынша жастардың кәсіпкерлік бастамаларын дамытудың жаңа құралы ретінде жеңілдетілген осындай микрокредит беру жоспарланып отыр осыған орай 2023 жылы 5800 жас кәсіпкер микрокредит ала алады бірінші шарты бұл әліне несие болғандықтан оған кепілдіік кебіл, ііі қойылу керек одан соң бұл несиенің мөлшерлемесі бес миллионға дейінгі соманы құрайды яғни бұл шағын несие деген сөз Ө, одан басқа Ө, ол несиенің ә, беру мерзімі 5 жылға дейін ал егерде ауыл -шару, ау шаруашылық мақсаттарына яғни ж ірі қара немесе жылқы асыраймын деп алатын болса ол ә, ә, 7 жылға дейінгі мөлшерлеме береді бұл жастарды жұмыспен қамту мәселесін шешу үшін жасалып отырған қадам дейді олар ә, және де осы алған ә, мөлшерн ә, шағын несиені алған ә, қарыз алған мерзімінің ә, бастапқы бір жарым жылы бұл каникулярный период дейміз ғой яғни ол периодта ыыы ә, біздің шағын несиені алған жастарымыз өзінің несиесінің ай сайынғы жарнасын төлеуден босатылады жастар практикасы алғашқы жұмыс орны жеңілдікпен кредиттеу және дипломмен ауылға бағдарламалары сияқты жобаларды іске асыру шеңберінде республика бойынша жүз мыңға жуық жас еңбекпен қамтылды дейді министрлік өкілі енді халыққа жұмыс тауып берудің тағы бір құралы ретінде азаматтарды қысқа мерзімде оқыту жүзеге асырылып жатыр жаңа мамандық меңгергендер оқу аяқталғаннан кейін жұмысқа орналаса алады жыл басынан бері отыз бес мың екі жүз адам оқытылған әселім қалкен ахмедер Әлиясов, ттк қырық телеарнасы астанадан